Ал шығыс қазақстандық кәсіпкер өз қаржысына автобекетті күрделі жөндеуден өткізіп, жаңаша жаңғыртып берді. Қалбата ауылында жолаушылар аялдайтын бұрынғы нысан 15 жылдан бері қаңырап бос қалған еді. Іскер әйел Гүлнәр Атабаева осы олқылықтың орнын толтырды. Бұл жерден омбы, Майғапшағай, Алматы өскемен бағытына баратын күре жолдар өтеді. Құлақ алып тұрған ескі ғимарат қазір адам танымастай өзгерген. Күту залы, кассалар, асхана, қонақ үй, тіпті ана мен балаға арналған арнайы бөлме де бар. Досы шаңырақ керек ақ болды. Өйткен себебі халық қайдан отырып, қай жерден отырып қайда барарын білмей. Енді бізден дауырайын білесіз. Ертен келе жатқан қақаған қысың бар. Осында қыста 9 жолдың торабы жол болмай қалады. Өте қиындық болады. Осында қонып 2-3-5 күн, 10 күнге дейін жататын кез болды. Сол кездерде жатын орын ішінде жылы жер. Өте жақсы.